Саламатсыздар ма, балалар? Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолдану. Бүгінгі сабақта екі таңбалы, үш таңбалы сандарды бір таңбалы санға жазбаша көбейту мен бөлу алгоритмін қолданып үйренесіңдер. Енді бірінші тапсырмаға назар аударайық. Әлемнің көрнекті балалар жазушылары Николай Носов, Алан Милн, Астрид Лингрен. Енді төмендегі кестеге назар аударамыз. Сәйкес келетін сандарды таңдап алу арқылы суреттегі жазушылардың шығармалары мен кейіпкерлерін атаймыз. Бірінші кестеде бірінші қосылғыш пен екінші қосылғыш белгісіз. Қосындының мәні 680-ге тең болу керек. Екінші кестеде екінші көбейткіш пен бірінші көбейткіш белгісіз. Көбейтіндің мәні 930-ға тең болу керек. Үшінші кестеде екінші қосылғыш және бірінші қосылғыш белгісіз. Қосындының мәні 230-ға тең болу керек. Балалар, енді шығарып болсақ, тексереміз. 140 пен 540 сандарының қосындысының мәні 680-ге тең. 620 мен 60 сандарының қосындысының мәні 680-ге тең. 30 бен 31 сандарының көбейтіндісінің мәні 930-ға тең. 93 мен 10 сандарының көбейтіндісінің мәні 930-ға тең. 150 мен 80 сандарының қосындысының мәні 230-ға тең. 160 пен 70-тің қосындысының мәні 230-ға тең. Демек, Николай Носовтың шығармаларының кейіпкерлері дым білмес пен білгішпек. Алан Милн шығармаларының кейіпкерлері Қоян мен Винни Үрпек. Астрид Лингреннің шығармасының кейіпкерлері Карлсон мен Бала. Екінші тапсырмаға назар аударамыз. 244 сантиметр мен 4-тің бөлінтісінің мәнін табамыз. 135 килограмм мен 5 сандарының көбейтіндісінің мәнін табамыз. 2 метр 48 сантиметр мен 4 санының бөлінтісінің мәнін табу үшін алдымен метрді сантиметрге айналдырып аламыз. 2 метрде 200 сантиметр бар, 48 сантиметр мен 248 сантиметрді 4-ке бөлеміз. Енді үшінші бағандағы соңғы өрнекке назар аударайық. 53 сантиметр 4 миллиметр мен 3-тің бөлінтісі. Демек, сантиметрді миллиметрге айналдырып аламыз. 53 сантиметрде 530 миллиметр бар, 4 миллиметр мен 534 миллиметрдің 3-ке бөлеміз. Енді есебімізді шығарып болсақ тексерейік. Мінекей балалар, 244 сантиметр мен 4-тің бөлінтісі 61 сантиметр. 135 килограмм мен 5-тің көбейтіндісі 675 килограмм. 2 метр 48 сантиметрде 248 сантиметр мен 4-тің бөлінтісі 68 сантиметр. Мінекей осылай өзіміз балалар тексеріп шығайық. Сендерді де осылай шығарды деген сенімдемін. Жарайсыңдар, балалар. Үшінші тапсырмаға назар аударамыз. Теңдеулерді шеш. Теңдіктің сол жағында белгісіз сан бар. Теңдіктің оң жағындағы өрнектің мәнін тауып аламыз, көбейтіндінің мәнін. Бізде, балалар, белгісіз сан азайтқыш. Азайтқышты табу үшін азайтқыштан айырманың мәнін азайтамыз. Ал енді шығарған теңдеуімізді тексерейік. Мінекей, азайтқыш бірінші теңдеуде 348 болды, екінші теңдеуде 685 саны болды. Балалар, сендердің теңдеулерінде осылай шешілді деген сенімдемін. Төртінші тапсырма. Карлсонның үйінде 240 құты тосап бар. Оның 5-тен бірі құлпынайдан, 2-ден бірі қара өріктен, ал қалғаны шиеден қайнатылған. Карлсонда қанша құты шие тосабы бар? Ал балалар, не белгісіз, не белгілі? Мәтінге назар аударамыз, шартының шешуін жауабын жазамыз. Барлығы 240 құты тосабы, құлпынай 5-тен бірі, қара өрік 2-ден бірі, қалғаны шие. Сонда шие қанша құты болады? Балалар, құлпынай табу үшін 240 пен 5-тің бөлінтісін таптық. Құлпынай 48 құты екен. Қара өрік
табу үшін 240 пен 2-нің бөлінісін таптық. Сонда қара өрік 120 құты екен. Енді барлығынан осы екеуінің қосынысын азайттық. 240-тан 48 пен 120-ның қосынысын азайтқанда 72 болды. Яғни қалғаны шие. Шие демек 72 құты болғаны. Ән нұсқасына назар аударамыз. Сенбі күні Винни Үрпек 16 кг бал жинады. Бұл оның бір аптасында жинаған балының 4-тен 1 бөлігі. Винни Үрпек бір аптада барлығы қанша литр бал жинаған? Мінекей балалар. 4-тен 1 бөлігі 16 кг болса, барлығы қанша кг болады? 16 мен 4-тің көбейтінсі 54 кг. 1 килограммда 1 литр бар деп алатын болсақ балалар, яғни 54 килограммың 54 литр. Винни Үрпек бір аптада барлығы 54 литр бал жинаған. 5-ші тапсырмаға назар аударамыз. Кесте бойынша өрнектер құрастыр және жаз. Олардың мәнін тап. 1-ші қосылғыш 402 мен 2-нің көбейтінсі, 2-ші қосылғыш 160. Қосындының мәнін тап. Енді балалар құрастырған өрнегімізді тексерейік. 402 мен 2-нің көбейтінісіне 160 санын қос. Қосындының мәні 964. 78 пен 0-дің көбейтінісіне 505 пен 5-тің бөлінісін қос. Қосындының мәні 101-ге тең. 890 санына 560 пен 70-тің бөлінісін қос. Қосындының мәні 898-ге тең. 86 мен 1-дің бөлінісіне 45 пен 3-дің бөлінісін қос. Қосындының мәні 101-ге тең. 5-ші тапсырманың ән нұсқасы. Кесте бойынша өрнектер құрастырып жазамыз және олардың мәнін табамыз. Азайғыш 860, азайтқыш 96 мен 48-дің бөлінісі. Айырманың мәнін табамыз. Енді құрастырған өрнегімізді тексерейік. 860 санынан 96 мен 48 сандарының бөлінісін азайт. Айырманың мәні 858-ге тең. 2 мен 204 сандарының көбейтінісінен 301 санын азайт. Айырманың мәні 107-ге тең. 800 мен 4 сандарының бөлінісінен 9 мен 11 сандарының көбейтінісін азайт. Айырманың мәні 101-ге тең. 54 пен 1 сандарының көбейтінісінен 78 пен 78 сандарының бөлінісін азайт. Айырманың мәні 53-ге тең. 7-ші тапсырмаға назар аударамыз балалар. Ұзындықтары 1 дециметр, 28 мм, 4 сантиметр, 5 мм болатын кесінділер сыз. Ең ұзын кесінді, ең қысқа кесіндіден қаншаға ұзын екендігін тап. Авы кесіндісі 1 дециметр, 1 дециметрде 100 мм бар. Сыды кесіндісі 28 мм, ЕК кесіндісі 4 сантиметр 5 мм, яғни 45 мм-ге тең болады. Сонда біздегі ең ұзын кесінді ол авы кесіндісі 1 дециметр 100 мм-ге тең. Ең қысқа кесінді бізде сыды кесіндісі ол 28 мм. Енді авы кесіндісі сыды кесіндісінен қанша ұзын екенін табу үшін азайту амалын орындаймыз. 100 мм-ден 28 мм-ді азайтсақ 72 мм-ге тең болады. Авы кесіндісі сыды кесіндісінен 72 мм ұзын екен. Балалар, бүгінгі сабақтан сендер жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолданып, есептер шығаруды үйрендіңдер. Мінекей осымен біздің математика сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар!